биыл 30 жылдықтың аясында ірі-ірі бір жобаларды қабылдаған болатынбыз. Биыл әлемдік пандемия өзінің кедергілерін де жасады. Екінші жағынан оңтайлы жаңашыл істерге де алып келді да. 2011 жылы елімізде дін туралы заң қайта жасақталды. Діни қызмет және діни бірлестіктерге қатысты заң. Осы заңның аясында Қазақстан Республикасында ең үлкен діни бірлестік осы муфтият Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ислам діни бірлестік болып қалды. Муфтияттың туының астында жоқ мешіт қалмады. Барлығы муфтиятқа тіркелді. Бұл үлкен жетістік, ауызбіршілікке алып келетін, ынтымаққа алып келетін үлкен жетістік. Тіпті бұны басқа көршілес елдерде де бұндай іргеліс бола қойған жоқ деп ойлаймын. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жанынан ғұламалар кеңесі құрылды. Үлкен концептуалдық құжаттар қабылданды. Мысалы үшін Қазақстан мұсылмандарының тұғырнамасы. Ол тұғырнамада ислам дінін біз қалай түсінуіміз керек, ислам діні деген не өзі, ислам дінінің негіздері, шариғат негіздері, исламдағы этика мәселелері осы саланы қамтитын үлкен құжат қабылданды. Осы уақытқа дейін 3 рет имамдар форум өтті, 7 рухани қазық атты мұсылмандардың рухани тұғырнамасын қабылдадық. Алдындағы құжаттардың бәрі ислам дінінің негізгі тағылымына негізделген болса, мына соңғы құжат бұл рухани мәселелерге, адамның мінез құлқына қатысты, өзінің рухани байытуына қатысты 7 рухани қазық деп белгіледі. Олар мысалы үшін атап айтатын болса, имандылық, біліктілік, отаншылдық, мәдениеттілік, еңбекқорлық, әділдік, ауызбіршілік. Міне осы 7 қазықтың төңірегінде адам рухани кемелдене алатынын көрсеттік. Діни мазмұндағы контентті біз сараладық та, діни мазмұндағы контенттің 70% қазір Аллаға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мамандары дәстүрлі жолды дұрыс түсіндіретін контент интернеттегі, YouTube-тағы болсын, басқа да болсын. Міне жастарымыз осыны тыңдауға қалыптасу керек. Өйткені шетелдік идеологтар немесе шетелдік уағызшылардың айтып отқаны, ол біріншіден Қазақстанның қоғамына, ортасына сай келмеуі мүмкін, екіншіден әлдебір қара күштер осыны әдейі тарқатуы мүмкін. Бүгінгі күнде 2700 мешіт жұмыс істейді. Діни интеллект саласында университет ашты, Нұр Мубарак университетін. 9 медресе аштық. Ол медресенің қазіргі таңда 6-ауы колледж статусына ие болды. Исламтану мамандығы бойынша түлектерді шығарады.